Теріскейлік полицей жас қыздың өмірін сақтап қалды. Қысылтаяң сәтте қайсарлық көрсеткен Денис Комаров қосымша күш келгенше өзіне қол салмақ болған бой жеткенді райынан қайтаруға барын салған. Ержүрек тәртіп сақшысымен Сағындық Сәбитұлы жүздесті. Девушка, вы поднимитесь. Поднимитесь, девушка. Центр 394, тут девушка пытается с обрыва спрыгнуть. Бұл жуырда Есіл өзенінің жағасында болған оқиға. Жардан секірмек болған қызды көріп қалған Денис бойжеткеннің назарын басқа жаққа аударып құтқарып қалды. Өзінің де аяғы тайып, тоңы енді жібіген өзенге түсіп кетуі мүмкін еді. Орталыққа хабар беріп, кейін бойжеткенге жақындадым. Бірақ қолымен ұстай алмадым. Көзді ашып жұмғанша әріптестерім де келіп жетті. Олар жарға қарай жақындап, қыздың көңілін аулады. Осы жағдайды пайдаланып, өні өзіме қарай тартып қалдым. Жігіттерге лезге арқан лақтырдып, бойжеткенде арқанмен жоғарыға көтердік. Денис Теріскейдегі Уәлиханов ауданының тумасы. Отаным Қазақстан. Сондықтан мемлекеттік тілді білу міндетім деп есептейді. Қызылту деген ауыл бар Уәлиханов ауданында. Достар бәрі қазақтар, менде сол колледжде оқыған кезде басына келді то, что полицияда жұмыс істеймін. Білмеймін неге, сол ұнайды маған. Адамның кісілігі сөзінде емес, ісінде дейді Денис. Полицияда қызмет етпесем де қысты құтқарар едім. Өйткені басына іс түскен адамға көмек беру әр азаматтың борышы деп біледі. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық арнасы.